Шымкент қаласының Нұрсат мөлтек ауданында көп қабатты тұрғын үйлердің терезесінен бір уақытта көк туымыз желбіреді. Себебі 4-ші маусым Қазақстан Республикасының рәміздер күні. Бұл көрініс көпшіліктің патриоттық сезімін оятқандай. 100-ден аса тұрғынның үйінде ілінген жалау барша қазақстандықтарға үлгі. Елімізді тантар құндылық, ту, елтаңба және әнұран. Айбынымызды асқақтатар үш нышанды мерекелеу 2007 жылы ресми түрде бекітілді. Соның қарсаңында тұрғындар тарапынан ерекше көрініс орын алды. Елімізде төтенше жағдай салдарынан карантин режимі ұзартылып, көптеген айтулы мерекелер салтанатты түрде тойланған жоқ. Дегенмен отбасы, балалар және жастар істері жөніндегі басқарма қызметкерлерінің ұйымдастыруымен 100-ден астам тұрғын үйге көк ту ілініп, рәміздер күні осылай назарға алынды. Өздеріңіз білетіндей, бүгінгі күні рәміздер күні. Рәміздердің бекітілуіне 28 жыл болды биыл. Жалпы Қазақстанның негізгі мерекесі тәуелсіздік болса, тәуелсіздіктің нышандарының бірі бұл рәміздеріміз. Дәл осы рәміздерімізге деген құрметті жастардың бойында, әрекеттерінде, істерінде көруге болады. Дәл осындай өзінің үйінен, мына терезелеріне іліп қойған жастардың ниеттерінен байқауға болады. Мәселен, дәл осы ілген азаматтардың өзіне сұраған кезде бұл үшін осындай қарапайым ғана қадамның өзі бір үлкен патриоттық сезім ұялатады деп айтады жүректеріне. Екінші жағынан кейбір көршілері азаматтарды бізге де ілсек бола ма деп ана шын көңіл ілтипатын естіген кезде шын мәнінде қуанасың. Жалпы тәуелсіздігіміздің бір белгісі, нышаны ретінде осы нәрселер болса, байқасаңыздар, халықтың арасында танымалдылығы, қолданыста жылдан жылда артып келе жатады. Жалпы келесі жылда бізде тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы, үлкен мереке, сол себепті мен ойлаймын, ол тек қана осындай рәміздер күні емес, кез келген күні қаламыздың әрбір азаматы қолдану керек. Айтулы күні тұрғындар пәтер сыртына көк туды желбіретті. Бұл көрініс көпшілік жұртқа ерекше әсер сыйлады. Рәміздер күнінің қарсаңында кейбір бүлдіршіндер қазақи спорт киімін киіп дайындығын байқадық. Бүгін 4-ші маусым Қазақстанның рәміздер күні. Барша қазақстандықтарды рәміз күнімен құттықтаймын. Осы Қазақстанның туы желбірегенін маған ұнайды. Бүгінгі Қазақстан рәміздер күні барлықтарыңызға құтты болсын. Елімізде қазір карантин жағдайы ары қарай ұзарту болатса да біз мереке болатыр, көріп тұрғаныңыздай Нұрсат мөлтек ауданы барлық үйлерінде Қазақстан туы желбіреп тұр. Біздің пәтерде де Қазақстан туы желбіреп тұр, сол маған қатты ұнаватыр. Осында Қазақстан сияқты тәуелсіз мемлекетте туып өскеніме өзім өте қуаныштымын. Мемлекеттік рәміздер кез келген егеменді елдің бір тұтастығын бейнелейтін рәсімнің бірі. Осы тұста көшеде серуендеп жүрген тұрғындар әсем көріністі көріп, патриоттық сезімдері артыпты және барша қазақстандықтарды рәміздер күнімен құттықтады. Қазақстанның рәміздер күні бүгінгі құтты болсын. Мына балам туған күнімен спорт киген барлық қазақстандықтарды осы қуанышты мерекелі күнімен құттықтаймын. Рәміздер күні мен құттықтаймын бүкіл қазақстандықтарды. Осы рәміздер күні міне жалауымыз желбіреп тұр. Бала шағаларымыз аман болып Қазақстан гүлдене берсін. Өсе берсін, өне берсін, елбасымыз аман болсын. Мемлекеттік рәміздер барша қазақстандықтардың рухын асқақтатып, ұлттық болмысын айшықтайды. Осы ретте ортасында шұғылалы күн мен астында қалықтап ұшқан қыран бейнеленген көк туымыз. Дөңгелек нысанды және көгілдір түс аясындағы шаңырақ пен оның екі жағына қанатты пырақ бейнесі орнатылған елтаңба және менің Қазақстаным әнұраны ұлттық рәміздің нышаны саналады. Әйгерім Орынбасар, Нұрғиса Алтынбай, Айға қоғамдық телеарнасы.